Қасиетті қара шаңырақ Түпқараған ауданына биыл 25 жыл. Осыған орай аудан әкімі Кубок үшін шағын футболдан республикалық ашық турнир өтті. Дүбірлі дода облыстық деңгейден халықаралық статусқа дейін көтерілген. Ақкетіктегі спорттық шара жыл сайын аудан халқы асыға күтетін сайысқа айналған. Спорттық шара болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырылған. Турнир осымен 6-шы рет өткізіліп отыр. Қатысушылардың барлығына аудан әкімі арнайы алғыс хат табыстады. Жарыста 12 команда бақсынады. Барлығы еліміздің түкпір-түкпірінен келген әуесқой ойыншылар. Біз бұл сайысқа Жылай ауданы Құлсары қаласына келіп отырмыз. Мақа командасының атынан. Бұл сайысқа енді біз бірінші рет қатысып отырмыз. Шара соңында үздіктерге дипломдар мен алғыс хаттар табысталды. Айман Нұрмағамбет, Саламат Қайыпов, Айна Ақпарат.